Бұл күндері заманымыздың өртіс дамуына десіп, районымыздың өрінші қаласында ұлтымыз азаматтарынан түрлі серпесті құрып, өз ұлтымыз ұлғыздарын тәрсіздендіріп отырған көз ашық көкірегі ояу азаматтар баршылық. Олардың ашқан серпестігі ұлтымызға әр жақтан өз құндылықтарын әйгеріп келеді. Сол серпестіктердің бірі Нұрарқа көнсерттік серпестігі еді. Бұдан бұрын бір талай шырайлы кеш өткізіп, көрермен алғысын алып жүрген бұл серпестік жақында ғана құрылған Синьян телемедия серпестігінің қазақша арнасымен бірігіп, Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаеваны Үрімжі қаласында әдемі бір кеш өткізуге ұсыныс етті. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер, өздеріңізді Арай Айдарының кезекті берілімін көруге шақырамыз. Қымбатты көрермендер, біз қазір Автоном районында Халық сарайының алдында тұрмыз. Бүгін сәуірдің 23-ші күні, Үрімжі уақыты 3:40. Бүгін мұнда Қазақстанның халық артисі, Қазақстан мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Парасат құрмет ордендерінің иегері Роза Рымбаеваның жекелік кеші өтеді. Енді осы кештің басы-қасында жүрген қызметкерлердің жұмысымен, сондай-ақ осы кештің жалпы барысын өздеріңізге таныстыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сахна жөндеген шырақ ілген қатысты аспаптарды орнатып пианиноны орнына қойып, сахнаның көркемде әсем көрінуі үшін атсалысқан азаматтар өз жұмысымен қарбаластанса, Роза Рымбаеваның бірге келген Еркін Ынтықбаев пен Александр атты жігітте сахнада дыбысты кеңшеп, кешкі тәздерттің дайындығын істеуде. Қымбатты көрермендер, қазір Үрімжі уақыты 4:10. Кешкі концерттің сәтті жүрілуі үшін Роза Рымбаева бүгінгі концертке алдын ала келіп дайындық жұмыстарын өтеуде. Мінекей Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген мықты композитор Еркін Ынтықбаев болады. Қазір нақ майданда Роза Рымбаеваға сүйемелдеп беруде. Сүйемел бейін билетін балалармен дайындық жұмыстарын істеп жатқанда, біз осы концертті ұйымдастырған орынның бірі Синьян телемедия серпестігінің қызметкері Ерланмен сұхбатта болдық. Енді осы ретте концертті мынау Үрімжі қаласындағы Нұрарқа серпестігі мен өздерінің Синьян телемедия серпестігі ұйымдастырып отыр екен. Нұрарқа серпестігі осыдан бұрын бірнеше концерт өткізгеннен кейін де шығар, көрерменге бейтаныс емес. Ал енді өздерінің серпестіктерін жөнінде айтып берсең. Енді біздің Синьян телемедия серпестігі 2008 жылы құрылған болып, Синьян радио телевизия торабына осы ұлттық тілдегі программаларды дайындау, осыған әзірлеу, қамдау қызметтерін өз үстіне алған. Сол арқылы осындай концерттер, әңгештер арқылы осы біздің радио телевизия торабының қазақша ұлттық арнадағы көркемдерлік айдар арқылы осы көрермендерге тіпті де тың мазмұндарды дайындап береміз деп осы мақсатта осы концертті ұйымдастырып отырмыз. Мына басқа концерттерге ұқсамайтын бүгінгі бөлек тұстары бар ма осы жолы концерттің? Осы ретте концертіміздің бір ерекшелігі оқушыларға, әсіресе мына студенттерге ерекше тиімді бағамен билет сатылды, сыйлықты билет мысалы. Мысалы, осы концерт барысында осындай шеңбер айландыру арқылы сіздің билетіңіздің арт жағындағы нөміріне қарап, осындай сізге сыйлық ұсынатын, сауға ұсынатын осындай қарапайым осындай қимылдарды кірістірдік. Сахна артындағы дайындық жұмыстарын көзден кешірген біз Розаның кеші басталудан бұрын концерт залына келген көрермендермен сұхбатта болдық. Аға, мына Роза Рымбаеваның кешін көргелі келіп отыр екенсіз. Ол сіздің көңіліңізде қандай әнші? Әлемге әйгілі сан рет жүлделі мәртебелі болған қазақтың заманымыздағы бір туған қызы. Бұл енді қазақ еліндегі әншілердің ішіндегі бір алтын жұлдыз. Көрерменді өзіне баурайтын, ажарлы, сондай әйбет деп бағалаймын мен. Мен жөні алғанда Роза апай өте тамаша әншілердің бірі, шоқтығы өте биік. Олар кісінің әндерін өте жақсы көремін. Негізінен осы қалай жыл болды ол кісінің осы әндерін тыңдап келе жатқалы. Мысалы, Наурыз туралы дейді оқысының әндері айта берсек көп. Ең үлкен мақсатым кішкене қызым. Розана енді өзімнің қазақтан шыққан халықаралық әншіні қызым көрсін, танысын, білсін деп соған келгенмін. Енді қазақтың танымалы әншісі ғой.
қазақтың ең әйгілі әншісі ғой. Әлемді көруге көтерілген ән деңгей, ән орындау деңгей. Сіздер қайдан келіп тұрсыздар концертке? Мен Алтайдан келдім. Алтайдан. Мен 1901-1902 орта мектептен келіп тұрмын. Сауаннан келіп тұрмын. Ат өксітіп Алтайлық алыстан Алтайдан келіп тұрмыз. Әдемі кеш басталып та кетті. Роза Рымбаева біздің жүргізушілеріміздің таныстыруымен сахнаға шығып, көрермендермен қызғын амандасты. Халқымыздың сүйікті әншісі Роза Рымбаева. Қайырлы кеш, құрметті достар. Қадірлі әншілер қауым. Құрметті бауырлар. Құрметтеріңізге көп рахмет. Сахнада менімен бірге композитор Еркін Ынтықбаев. Менің әндерімнің көпшілігі сіздерге таныс, соның ішіндегі ең танымал әндерімнің бірі Жамбыт Атияқбаевтың Шөміш Байсариевтің өлем сөзіне жазылған Атамекен әнін қабыл алыңыздар. Бірге шырқаймыз. Кең дала Толған аян, толғаян, жоңғыран, қолған аян, жарылаян. Қазағында, даласындай, көзен қарағындай, айналдым сен аят мекен ай. Ән айтып болған әредікте ол өзі туралы толық мәлімет беріп, өзінің жүргізушілік қабілетімен де көрермендерді баурап, көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Жалпы менің алғашқы сахнадағы қадам Алматыдан басталған. Осыдан 39 жыл бұрын, 1975 жылы. 75 жылдан бері күнделікті өмір Алматыда өтіп атыр. Қуанышым да, қайғым да, жетістігім де, өмірім барлығы алматылықтардың, жалпы қазақ халқының көз алдында өтіп атыр. Менің бірінші ұлымның дүниеге келгенін бүкіл қазақ халқы тойлаған. Екінші ұлымды да бүкіл қазақ халқы тойлаған. Жарым, күйеуім тасқын өмірден өткенде бүкіл қазақ халқы меніменен қайғырған. Өмір жалғасы батыр. Алматым менің астанам. Алматым менің жүрегімнің, өмірімнің астанасы. Бұл кеште тағда өзіміздің танымал жұлдыздарымыз Гүлия Жұмағұлқызы, Гүлнұр Әскерханқызы, Жұлдыз Бағдат қызы қатарлы әншілер өз өнерлерін көрсетсе, ақын Даму Долдаулы Розаға арнап өлең оқыды. Құс жолына ұласты қияда қыз, 18-ді жасың мен келбетің мен әнге айналып кетіп ең Роза қыз. Роза қыз сәулесі күн қалаптың, жанарынан жұлдыздың, нұр бабақтың, төрт мұхиттың айдынын тамырлатып, тамырында туладың жылғада. Роза Рымбаеваға Тасбұлақ ұлттық киім кешек орталығының директоры Жеңіскүл Нұрданақынқызы сый құрметін білдірсе, еліміздің, ұлтымыздың мақтанышы, әйгілі кино режиссері Жанар Сағатқызы да сахна төріне шығып, Роза Рымбаеваға асыл сөздерін арнап, концертті тағы бір өреге көтеріп жібергендей болды. Біз Роза Рымбаеваның концертін тамашалап отырмыз. Ойлап көрсек, өз кезінде жас Роза.
асқақ әнімен ел жұртты жалт қаратып, қазақтың ән шолпаны боп танылғаннан бері бұл дүниеде қаншама көп өзгеріс болды. Маңайымызда қаншама адам туылып ер жетті, қаншама адам бұл дүниеден өтті. Егер біреу менен Роза Рымбаева кім деп сұраса, менің жауабым: Роза Рымбаева дүние ән әлімінде мәңгі жайнап тұратын Роза гүлі. Роза Рымбаева тыңдарман жүрегінде түрі аңызға айланған қазақ қызы. Роза апасының концертіне қатысу үшін бір айдан астам уақыт машықтанған балалар түстен кейінгі 4-тен түнгі 12-ге дейін сол майданда жүрді. Біз олардың жауапты жетекшісі Күлчат Сейіткамалқызымен де сұхбатта болдық. Енді мына балаларын қалайда шаршады деп ойлап отырмыз. Бұл балалар арнаулы кәсіпті сабақ алып жатыр ғой өзіңе, не жалпы өзіңнің класың туралы бір түсіндіріп өтші. Жарайды. Біздің класс ашылғалы осы мен бір жылдан асты, бір жарым жылдай болып қалды. Былтыр екінші рет ашылғанбыз. Сонда бір азырақ бала болатын, бір 10-20 шақты бала өзіміздің достарымыздың баласы, былай сен тәрбиелеп берсін деп маған сеніп тапсырған өзіміздің достарының баласы болатын. Сосын солардан бірінен бірі естіп, сонымен әзір балалар көбейіп, міне 70-80-ге барып жатыр үш классымыз бар. Классың орны қай жерде? Классың орны Шинжаңда, шөнің спорт жаңа спорт залында. Сонымен әзір балалар 70-80 бала бар, оның ішінде қыздары екі класс, одан бір класс жеу бар, көше бие, одан кейін оның сыртында қара жорға. Сонымен біздің балаларымыз, қаралар көбейіп қалды. Құдай бізге айтты, осылай сендердің балаларың шығады осы концертке, тентегім деген биге. Соны бір жарым айдай болып қалды. Бұл балалар бұның сыртында, осы концерттің сыртында 6-шы айдың біріне даярланып жатырмыз. Соған бұлар сенбі күні 4 сағат, жексенбі күні 2 сағат сөйтіп машық істеп жатыр. Қанша уақыт болды билегендеріңе? Бір айдан асты. Бір айдан асты ма? Шаршадыңдар ма? Жоқ. Құрсақтарың ашқан жоқ па? Жоқ. Елімізге келіп көрермендерге әдемі кеш ұсынғаныңызға шын көңілден рахметімізді айтамыз. Ал енді өзіңіз жаңа ғана концертіңіз сондай табыспен аяқталды, қандай көңіл күйде тұрсыз? 30-ға жуық әндер орындадым, барлығына жылы көңілмен қарсы алды, түсініп отырды. Ең бірінші бұл сіздердің түсінігі болу керек. Құрметтеріңізге көп рахмет, осы көрерменге басым дейіп рахметімді айтамын. Сіз жаңа Даму Долдауұлының сөзіне жазылған Жаңбырлы түн әнін, Жұлдыз Бағдатқызының әнін орындадыңыз. Сол әндер өзіңіздің қолыңызға қалай тиген еді? Жұлдыз маған арнай арнап жазды. Иран Ғайып деген менің сүйікті ақын ағам бар. Сол кісі арнайы осы әнге музыкасын тыңдап, әуеніне қарай бәрі маған қарайды деген лирикалық сөз жазды. Өзім туралы, мен туралы. Ал енді Жаңбырлы түнді марқұм Сейдулла Байтареков осы өлең сөзді тауып алып, осы өлең сөзге өзі ән жазып, одан кейін оны маған көрсеткен. Ол әнде менің жүрегімнен үлкен орын алды. Мен бұл әнді 30 жыл бойы орындадым. Бүгінде өзіңіз көрдіңіз, Даму Долдауұлы шыққан кезде міндетті түрде шырқап кеттім. Бұл ән халықтың жүрегінен бірден орын алған ән, сондықтан бұл мәңгілік ән деп санаймын менің. Ал енді сіздің осы өнердегі ұстанымыңыз қалай? Мен өмір бойы өзімді өзім қамшылап келе жатқан әншімін. Сахнаға шыққалы бері 38 жыл болса да, әр концертіме мен үлкен дайындықпенен келемін. Үлкен жауапкершілікпенен, үлкен жүрекпенен ойланып, толғанып келемін. Бүгінгі біздің концертіміздің дайындығы, өздеріңіз көрдіңіздер, 4 сағат дайындалдым. 4 сағаттың өзінде қанша ән шырқадым, онан кейін сахнада концерт басталғанда тағы 2,5 сағат ән салдым. Сонымен мен бүгін 6,5 сағат ән салдым осы көрерменнің алдында. Әрқашанда осындай үлкен дайындықпен шығамын. Әрқашанда өзімді үлкен емтихан алдында тұрғандай сезінемін. Сондықтан әлі де осылай еңбек ете беремін. Осында енді ұшақпен аңдап, мында ұшып, халықаралық аралап концерт қойып жүрген әртістің арманы бар ма? Менің арманым, ең бірінші менің екі ұлым Әли мен Мәди бақытты болсын. Солардың үлкен жігіт болғанын көргім келеді, немере шөбере сүйгім келеді. Ал енді дауысым халқыма керек болып жатса, шырқауға дайынмын. Әлінгі дейін жалғыз келуіңіздің себебі не? Сізге ғашық болған жан жоқ деу мүмкін емес қой? Бар болса бар шығар, мен оларға көңіл бөлмеймін. Ең бірінші менің алға қойған мақсатым екі баламды өсіру. Одан басқаға ешқандай менің ойым жоқ. Менің екі ұлым да фортепианода кәсіби ойнайтын музыканттар.
олар келешекте кәсіби артист, кәсіби музыкант болады. Әли бір жыл болды сахнаға шығып, өзінің көрерменіне, өзінің осы халқына ән салып жүр. Өзіңізге бұдан кейінде ұсыныс түсіп тұрса, келесіз ғой. Әрине, ұйымдастырушылар ерде сондай ұсыныспенен мен кездесіп келісіп атса, неге келмеске? Бұл жақта да бізде ағайын көрермен бар, қарагөз бауырлар бар. Менің әнімді, өнерімді түсінетін, құрметтейтін қарапайым халық бар. Мен әрқашан да бұл кісілердің алдында қарыздармын деп санаймын. Әрқашан да келуге асығам, сағынамын. Бұйырса деп сөйлейік, келешекте бұйырса тағы келеміз. Енді 10 жыл емес, енді 10 жылда мен пенсияға кетіп қалам, енді тым болмаса 5 жылдан кейін. Роза Рымбаеваның өнеріне, өміріне ақ жол тілеген біздер концертті тамашалаған көрерменмен де ой бөлістік. Осы екінші рет көруім ғой Розаны. Мынандай жасқа кеп, мынандай ән айтып жүрген жарайды екен Роза. Осы Роза апайдың келіп жүрген концертті сапарда болған өте қуаныштамыз. Әлі Роза апайдың рухы. Кішкене кезімізден бастап біз осы бір жас, екі жас кезіміз осы есіп білгенде істейтінбіз. Сол кездерде бастап екрандарда көре бастаған жәл сол рухта әлде тебінді. Әуелі айтқыза берсе бір түн, екі түн әдет айтып кететіндей рухта екен. Роза Рымбаева, мұның атағы жер жарған қазақтың маңдайына біткен әнші бақ жұлдызы деп есептеп, осы жолы мына Үрімжі ауданы Кәңгу ауылынан арнайы осы концертті көруге келіп тұрмын. Міне шырайлы кешті тамсана таңдана көрген көрерменнің лебізінен бұл концерттің қалай өткенін сезініп отырсыздар. Бұл концерттің толығы алда Шинжан Телемедиа торының таңдап көруге болатын қазақша телевизор арнасында көрермендермен жүзе жететін болады. Ерке бірге арманымдай алдағы қуаттай таңдағы Сахарада, Махабад, Сахарада, Наурыз, Сахарада, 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 Сахарада,